Қазір ахуал біртіндеп қалыпқа келуде, дей тұрғанмен Жайық өзенінің су деңгейі қауіпті межеде тұр. Сонымен қатар су басқан аймақта қалған үй жануарларын эвакуациялау жұмыстары жүргізілуде. Қазір таңда кіші ғырым уже су деңгейі түсуде. Ол Жайық бойынша Индерде, Махамбетте және Атырау қаласына Индер бойынша тоқталатын болсақ, уже критический нормаға келуіне жақындап қалдық. Бірақ Махамбет пен Атырау қаласына жайылған суларына әлі өте үлкен көлемде. Қазір таңда мынау азамат қорғау мемлекет жүйесі, кіші жүйесі әр жырылған суды, әр жырылған жолдарды, оны жайылғандарын толықтай жою жұмыстар жүргізілуде. Бүгінгі таңда әр шаруа қожалықтан түскен өтініштер бойынша жұмыстар атқарылды, ол малдарды қауіпсіз жерге шығарылды. Және де мынау қауіпті деңгейде елді мекендер қалғандарға соларға азық түлік жеткізу және басқа жұмыстар толықтай атқарылды. Ал бұған дейін бірнеше бағытта тоқтаған жол қозғалысы қайта қалыпқа келуде. Судың көп мөлшерде келу кезеңі өтті, бірақ қауіпті кезең әлі де сақталып тұр, деді Руслан Шариев. Енді авариялық құтқару жұмыстары толықтар біту деңгейін, мынау әр елді мекендерде қауіп төнген комиссиялар жүргізді. Сол комиссиялардың зардап шеккендерін анықтап, олар жою жұмыстарын әр елді мекендегі бізде қазіргі таңда жолдар жабылды, жолдар жырылды, оларды қалпына келтірілген толықтай біз су қауіпті деңгейді бітті деп сол кезде ғана айта аламыз. Айта кету керек, Индер ауданында су деңгейі шеттік деңгейден 50 сантиметрге, ал Махамбет ауданында 1 метрге, Атырау қаласында 27 сантиметрге асты. Ақмарал Бесембаева, Раушан Нұрболат, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.